Биыл өңірде жылу маусымына дайындық барысында 33 бірлік жылу желісі күрделі жөндеуден өтіп, құрал жабдықтары ауыстырылған. Облыстық энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы басқармасының мәліметінше, бұл жабдықтардың қуаттылығы аймақты қыстан алып шығуға жететін көрінеді. Отын қорынан да тапшылық болмайтын сияқты. На топливных складах имеется нормативный запас угля в объеме 1 500 000 тонн, а также 14 800 тонн мазута. Бүгінгі таңда облыс орталығында 1051 тұрғын үй жылуға қосылған. Бұл барлық көп қабатты тұрғын үйлердің 81% ғана. Қазірде ескі алюминистрой шағын ауданда 89 көп қабатты тұрғын үй жылусыз отыр. Себеп пәтер иелері кооперативі қысқа дайындық алды, жұмыстарын жүргізбеген. Мы договорились с тепловыми сетями, они каждый год, эти дома, не готовятся к запуску, что мы включим, в любом случае включим, но включим последними. Последними это 6-7 октября. Синоптиктердің хабарлауынша алдағы уақытта күн райы сәл де болса жылына түспек, бірақ бұл қыс болмайды деген сөз емес. Сондықтан аймақ басшысы Болат Бақауов тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы басқармасына бұл мәселені қатаң бақылауда ұстауды тапсырды. Өзгеріс Қонар, Мұрат Әбілмәжит және Юрий Белевский, Ертсин форум.